Bugün bizim konağımız tanımal imam Nurlan Bejigit olan. Birinciyisiz be? Yok, TikTok imam. Yok, necmiyim. O da tuğan ne var? Bir artist ayıp bu, çörtüva popülerniz, böyle bol tep. Dının yığızlı misiyası ne? Mirimdilik. Maksatka kim jeted? Maksat koygan jeted. Tak, 3 minit kaldı, 2 minit kaldı, 1 minit kaldı, 20 sekund kaldı. Degende Allah'ın özü riza bola deken. Kökürük tura beret. Men kazak, men kazak. Bu prosto vuzduk. Muhammed Peygamber'de de urgan. Üstüne neşe türlü nersen tökken, sın sındırgan. Biriyudu jamandasa yamanı kazıp, üstün jauıp, ekskavatormen tegistep, atom üstün betondap, şıkmaytınlar üstüne talayık boya düşü. Көп әріптестеріңіз сізді исламды өте оңайлатып жіберді деп айтады. Сіз менің ойымша хейтке үйрендіңіз. Қалай қарайсыз? Критикаға, хейтке? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Негізі ислам дініміз өзі оңай ғой. Оны қиындап жүрген, өзіміз қиындап жүрген. Бүректен сирақ шығарып, именно нақты қиын жерлерін алып, халқымыздың салтын, дәстүрін мүмкін жүрегін рухын түсіне алмай, олмен бірге жатып, бірге тұрмай, рухымен, жанымен, тәнімен де қазақ болмай, сөйтіп, енді дінде ауыр айтылған жерлер көп қой. Бірыңғай соны алып, мүмкін қорқытса, адам тез қайта ма деген ой болған шығар. Ол белгілі бір уақытта керек те болды, менімше. Бірақ жалпы дін қорқыныш емес, үрей емес, адамға қиыншылық алып келу емес, халін мүшкілдікке түсіру емес, оны құтқару. Тура жол табу, оған үміт сыйлау. Сондықтан осы бағытын ұстандым. Көбінесе енді бұны айтуына себеп, мен жастардың тілінде сөйлеуге тырыстым. Бірінші енді осы барлығы TikTok-тан басталды. Сондықтан... Сізді TikTok-қа кім әкелді? Балам әкелді. Балам әкелгенде мен енді өзімді көріп тұратын. Жаңағы басында қарасам бәрі білей береді. Өзіңізді жақсы білейді екес. Қазір мен білмеймін, біз тек қана сұхбаттарды қоямыз. Сол сізді көрдім де, содан кейін қарасам. Одан кейін ол да жаман емес еді, бірақ негізі мынау біраз клиптер түсіріп, жаңағы ата-анасымен приколға түсіріп, сөйтіп ата-аналарының біраз абыройы түсе бастағаннан кейін бұған біреу енді қой дейтін адам керек болды. Содан айтуыма себеп сол болды. Жалпы бұл дініміз, жаңа айттым ғой, бір адамға бір үміт сыйлайтын дін ғой. Сондықтан мақсат қойдым, үлкен мақсат. Ол мақсат еліме қызмет ету, жастарда ие болу, оларды шақыру. Сондықтан менімше мақсатқа кім жетеді? Мақсат қойған жетеді. Ал енді мақсаттық жолда адамның жолына, аяғына шалыс басатындар көп, аяғына тікен тастайтындар көп. Енді үстіне шаң болады ол жолда. Үстімізді қағып жүре берсек мақсатқа жетпейміз. Сондықтан мақсатты қойғаннан кейін сол бағытты алдыма қойып кете бер. Тыңдармандарым мысалы айтайық, басында әлесінде бар 20-30 болды бірінші күндері. Кейінірек 100-200-300-бен біраз уақыт тұрды. Енді қазір 6000-7000 адам тікелей тыңдайды. Сол тыңдаған кезде соның ішінде де болады. Мен әлі де есімде бар, маған е шал нағып отырсың дейді. Мен шал болайын, Құдай шалдық ақсақалдыққа жеткізсін мені. Еліміздің бір ақсақалы болсақ, желкілдеген бір ақсақалы болсам өзім үшін қуанышты ол. Құдай соған жеткізсін дедім. Сондай нәрсеге мән бермеуге тырыстым. Және ол сөздерді қалжыңға, ойынға айландырып отырып өтіп кеттім. Дикий хабан харам ба дейді. Дикий хабан, не дикий хабан, добрый хабан, дрессированный хабан, ақылды хабан, умный хабан, сөйлейтін хабан, үйдегі хабан, даладағы хабан, сникерс, кока-кола ішетін хабан бәрібір харам. Неге? Өйткені оның жаратылысы полностью әуел бастан харам. Ол жегеннен емес. Біреулер бүйтеді, ол дикий, ол далада тамыр жейді, үйдегідей мусор жемейді дейді да. Ана балшыққа ұнамайды дейді. Разница жоқ. Сен оған беш бармақ берсең де ол арам. Оның полный жаратылысы арам. Сол үшін жеуге болмайды. Осы жақында бір енді бір дін қызметкерін көрдім, ол да TikTok-қа кіріпті. Содан оған бір қисық сұрақ қойылды. Сөйтіп еді анамен ұрысты. Содан ұрысып болғаннан оған қатты сөздер айтты, тозаққа түсесің деді. Содан кейін жақсы деді да. Экранды жапты, сау болыңдар деді да. Шығып кетті. Соған қарадым да енді бұдан не шықты? Мүмкін бұл исламды көтерген жоқ, бұл мүмкін төмен түсірді ме деп ойлаймын да бір жағынан. Неге? Өйткені жаңағы сенген сиырым сен болсаң деген бір сөз бар қазақта. Енді негізі дұрыс сөз да, қарасаңыз енді біз үлгі болып бере алмасақ, біз көрсетіп бере алмасақ ол адам қалай айтылады? Сондықтан шыдау керек. Мұхаммед пайғамбарды да ұрған, үстіне неше түрлі нәрсені төккен, тісін сындырған,
Бизде о мен билмейм енді бізде ондай емес просто бір ауыз сөйлеген үшін жүрші шықшы былай қарай десе біздің неміз қалады не абыройымыз қалады мен өзім білемін осыған маған көп тәрбиелік өзінің ізін қалдырған марқұм өте бір дипломат сол жолда болған Әбсәттар Ағаш Дербісәлінің бір өзіндік үлгісі болды мені шақырып біраз мақала жазуымды сұрап сөйткен сол мен көп мына еліміздің бұқаралық ақпарат құралдарына көп мақала жазатын қазақша орысша тіпті Қазақстанда тұңғыш рет Ресей Федерациясынан шығатын Mail.ru деген сол кездегі ең жанып тұрған сайт еді. Соның өзіне менің Қазақстанда мақалам шыққаны мен өз әлесінде бар. Олар келіп сұхбат алып менен. Осындай болған сондықтан мақсат қою керек. Құдай мақсатты жеткізеді. Ал муфтият ше? Муфтият қалай сіздің белсенді жұмысыңызға TikTok-та, Instagram-да? Енді басында олардың пікірлері қандай болды? Басында түсінбестік болды. Қазір енді барлығы жақсы. Бас муфтиіміздің өзі өресі кең азамат, жақсы түсінеді. Жан жақты саралай біледі, өте ғалым деп айта аламын. Адам таниды негізі. Сондықтан Құдай өмірін берсін, қазір бәрі жақсы. Қолымыздан келгенше жасап бірлесіп жүрміз. Қазір жақсы. Иә. Yeah. Ал бастағанда ше? Бастағанда енді сәл қиыншылықтар болды. Қандай мысалы? Енді TikTok-қа шықпасын деген сөздер тарады. Өйткені жаңағындай контенттің ішін бәрібір жас балалар болғаннан кейін оны дұрыс түсінбей мазақтап дінді біз сонда түсініп қалғанбыз ғой. Бұл өте қатал яки болмаса өте бір салмақты тек қана отырып алып мына мінбердің бергі жағынан қолды бітіп алып сендер істеу керексіңдер вы должны подчиняться осылай бұл керексіңдер деген сөзге үйреніп қалғандықтан мына белдеуден төмен түсу көбіне ауыр болды. Сонымен мені TikToker имам деп мазақтады. Әлі күнге дейін мазақтап жүргендер бар. Аллах куә, атымды айтып жүргендер де бар. Ренжисіз ба? Жоқ, TikTok имам? Жоқ, ренжімеймін, мода тұрған не бар. Сол TikTok арқылы қаншама қазақтың балалары салт-дәстүрге келді. Ұлы дінімізге қайтты. Қателігін түсіндім. Менде ол туралы жазылған жазбаларым өте көп. Мен сіздің арқаңызда осыны түсіндім, қайттым деген мен өзім қуанамын. Сондай жетістік барына шығар. Және ол шынайы анау қазір тілмен айтқанда бір өздері қолдан құрап накрученный дүние емес таза шынайы қазақи болмыстағы адамдар және байқасаңыздар жаңағы енді бұқара қазақ дейді бұқара қазақтың барлығы әсіресе жастар сондықтан өзіндік бір жемісі бар енді солар... сіз күнде шығасыз иә тікелей эфирге қазір көп шыға алмаймын енді бір әртіс айтыпты ғой чертова популярность бәле болды деп сол сияқты сол көп шығаруға мүмкіншілігім болмай кетті бірақ жалпы уақытым болған сайын мысалы бір аптада неше рет TikTok-қа эфирге шығасыз TikTok-тың өзі де қазір Instagram екеуі қатар жүріп жатыр менде көбінесе TikTok-қа шыққан кезде Instagram-ға шыға алмаймын Instagram-ға шыққанда TikTok-қа шыға алмаймын бірақ аптасына төрт рет кем дегенде Instagram-да шығамын төрт рет TikTok-қа шығамын мен сіздің эфирлеріңізді көрдім әр түрлі сұрақтар қойылады неше түрлі сұрақтар сіз оларға жауап бересіз дикий кабан туралы әр түрлі сұрақтар сіз қалай ойлайсыз халықтың діни сауаты қандай өзіңіз айттыңыз әр түрлі дедіңіз біздің халқымыздың діни сауаты әр түрлі әр түрлі белгілі бір деңгейде деп айта алмаймын қызығушылық бар ең көбі жастарда жастардың сол үшін біз өзіміздің дініміз ислам екенін біле отырып ата бабамыздың салтынан кетпеген дәстүрлі исламды ұстап қалуымыз керек ол жолда ұлтымыздың ғасырдан бойы қалыптасқан дәстүріменен салты дінмен бірге байланысып жүр керек яғни бұл жерде біз өзіндік исламнан басқа бір жол деп түсіндіреді да мына кейбір бауырлар солай түсінеді жоқ олай емес дінді ұстау үшін біздің ата бабамыз өзінше бір сол бағытқа жету үшін салт дәстүрмен жанастырып ұстап келді ол бізге жақсы сіңді сол жолды ұстауымыз керек өйткені әр халықтың өзінің дәстүрі жолы бар белгілі бір мақсатқа жету жолы қиыншылығы бар соны түсіне білу керек сол үшін айтқан болар едім біздің мына қазақтың рухын тек қана қазақ түсінеді біз іргедегі ресейдегі татарларды немесе жаңағы көршіміз өзбек қырғыздарға еліктемеуіміз керек деп есептеймін неге өйткені олардың өзінің салттық дәстүрі бар деңгейі бар сөз саптауы бар мысалы айтайық біздегі дәстүр ол халықтарда жоқ олардағы бар нәрсе бізде жоқ сондықтан сол мына шариғатта да үкім бар фиқ-қылу-уақиғ дейді яғни
жергілікті жердің дәстүрімен байласқан да шариғатта соған келу керек біз. Сол жолда ұстауымыз керек. Біз енді көп жылдан бері бұны айттық. Бірақ енді ғана осы муфтият қолға алып, біраз бағытта біраз еңбекті жасап жатыр. Кеше президентіміз де бұл туралы жақсы сөйледі. Біздің ғасырдан бойы қалыптасқан дәстүрлі исламды қолға алуымыз керек деді. Яғни сол жолда насихаттап, жастарымыздың ана әртүрлі сенімге, нанымға ілесіп кетпеу керек. Сол үшін біз бірыңғай өзіміздің жолымызды тасақ, сонда біз мемлекетіміз де дамиды, еліміз де дамиды, бәрі жақсы болады. Сіз TikTok-қа, Instagram-ға шыққанша, менің ойымша, бізде Қазақстанда радикалдық ислам таратып кетті. Уақытты өткізіп қалған жоқсыз ба? Белгілі бір мөлшерде өткізіп алдық. Оған мен өзіме жауапкершілігім бар деп есептеймін. Оған өзіндік себептер болды. Бізде бір жүйе қалыптасты. Жақсы деген адамдарды ғана жақсы болды. Белгілі бір кастаға ілінгендер ғана сөйлеу керек болды. Сол бағыттан келдік, қазір бұл нәрсе түбегейлі өзгерді. Сондықтан біз өткізген нәрсеміз бар, бірақ қазақ айтады, ештен кеш жақсы дейді. Орысша айтқанда лучше чем поздно, чем никогда, бірақ біз бәріміз бастауымыз керек. Біреу бастау керек еді осыны. Сол енді өзіндік жемісі бар. Қанша жыл біз, вот сколько лет мы потеряли? Я считаю, что вот задают же вопрос, с какого времени детей воспитывать? Точно так же с момента женитьбы, на ком мы женимся. Точно так же, я считаю, с момента обретения независимости мы должны были в этой области продвигать свою культуру, свои традиции, свою религию, свое миропознание. Мы поднимали экономику, мы поднимали все, что, но не только религию, но наше духовенство. Поэтому были на то, может быть, причины, но сейчас мы это наверстываем. Я считаю, что эти плоды мы в ближайшем будущем увидим. Өткен аптада Ақтауда үш баласын өлтірген әке, ну мен суретін көрсем, но видно, что он точно не приверженец традиционного, да, ислама, дәстүрлі ислам емес. Сонда получается, это же опасное течение, да? Әлбетте, бұл нәрсе өте қауіпті. Өзіңіз білетін, біздің қазақтың осы 30 жылдық өткен тарихымызда біз біраз лаңкестік, террористік актілерді басымызды өткіздік. Оған Алматы, оған Ақтөбе бізге анық дәлелін көрсетті. Әлбетте, бұл өте қауіпті. Елдің болашағына, келешекке қауіпті. Енді осы нәрсемен күресіп келдік. Бірақ мен есептеймін, бұл басында біздің осы өткен уақытта бір жүйелі жұмыс болмады. Әркім өз жағына жұмыс істей берді. Белгілі бір ортақ жүйе, ортақ бір мүдде болмады. Енді қазір бұл нәрсені біраз жолға салып жатыр мемлекетіміз. Бұл нәрсе өте бір жақсы өзіндік жемісін береді уақыт алдағы уақытта. Жастар оны теріс екенін түсінді. Ал енді сіз айтқан оқиға оның құқықтық негіздемесін біздің арнайы құқық мекемелері бере жатар, бірақ біздің білетініміз, шариғатымыздың бұйрығы ешқашан біреудің қанын төгуге болмайды. Ол мейлі мұсылман болсын, мейлі мұсылман емес адам болсын, тіпті балалардың қанын төгу бұл үлкен қасірет. Өкінішке орай осындай нәрселер бар. Оған енді мүмкін оның сенімі нанып шығар, мүмкін экономикалық жағдайы болар. Ол бәрі ақталмайды, еш нәрсемен ақталмайды, бірақ десе де ол өзінің түсінігінде мүмкін сенімі шығар, мүмкін көктем, мүмкін ауру деген түсінік болуы ықтимал. Бірақ біз бір нәрсені білуіміз керек, дүниедегі ең құнды нәрсе ол адамның өмірі. Ол қай ұлт болсын, қай діннің адамы болсын. Сондықтан біз осыны бағалауымыз керек, оны құрметтеуіміз керек. Ол азаматқа тиісті заң өзіндік шешімін беріп, жазасын береді. Бірақ ол жазадан не пайда дегендей, ол жазадан кетер адам кетіп қалды ғой мәселе сода. Бірақ басқаларға сабақ болу керек, мен есептеймін бұндай кезде жаңағы жаза қатаю керек. Қазір қазақ шоу бизнесінде көптеген қыздар, әншілер хиджабқа оранды. Менің апам, мысалы, намаз оқыған адам, иә? Мен ешқашан апамды хиджаппен көрмеген. Менің туыстарым бар, иә? Намаз оқитын. Анам да намаз оқиды. Бірақ хиджаб кимейді. Сонда біздің әншілер басқа исламға, то есть они верят в другой ислам, ол дәстүрлі ислам емес қой, иә? Жоқ, сіздің анаңыз орамал, бізде хиджаб деген сөз болмады, бірақ орамал болды,
kim eşek boldu. Mədəjeğinizin başında oramal boldu qoy. Ya, oramal boldu. Kim eşek kiydi? Onun üstünde bizim ortalık Kazakistan'ın bayrağın analarımızın başında ak kim eşekin alıp jürdü. Sonuqtan onu başında oramal bolu kerek. Bıraq jağa közüne deyin qapqaraq bir jabu. Endi onu nikap deyip aytamız. Bu nerseler sel bizden dasturimizge, saltımızga kelmeydi. Biz onu an aşık aytamız. Unamaytınlar unamay jatır. Bilemiz al turalı. Bıraq Kazak dasturinde betin tumşulau jok bizde. Oramal taqqan. Analarımız kim eşek kiygen. Uzun etekti köylük bolgan. Bu bizim yolumuz sırtta kamzolu bolgan, ulttuk nakışları bolgan, mümkün değil, oyular bolgan. Biz osunda emin daralangan elimiz. Sonuqtan biz soğan qaytıp kelimiz kerek. Ana qap qarağıp kiyinip, qara perchatka, qap qara bolup, közüne deyin jazbap, qap qara kiyip, telefon qara çıxol, bu jaqsı narsa emes. Biz bu men esepteyim, bul eliktew. Qorqınışty. Eliktew, qorqınışpen birge eliktew. Eliktew, biz osını qoyumuz kerek. Жок, мына қазақтың жақсы бір сөзі бар да, адасқанның айыбы жоқ, қайтып үйірін тапса дейді. Біз келеміз оған, өзіміздің дәстүрімізге келе жатырмыз. Келеміз, бізде зиялы қауым бар, көз ашық азаматтар бар, мемлекет басшымыздың көз ашық, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін қарап отқан азаматтар қазір қызметке келіп жатыр. Біз түзеледі бұл нәрсе. Бірақ біз қанша шығынмен түзелеміз мәселе осы да. Қанша нәрсені өткізіп алдық, оның белгілі бір жарасы болады. Оның бір қиыншылығы болады. Бірақ десе де, біздің мына жүріп келеатқан кемеміз, мен есептеймін, дұрыс бағытта келе жатыр. Сондықтан біз руханиятымызды реттейміз. Оған әрбір жерде өзінің дауысын, үлесін қосып жатқан азаматтар бар. Әй десе, тартатындар бар, жеткізіп жатқандар бар. Сондықтан бұл бірақ жаңағы шоу-бизнестегі азаматтар және басқа азаматшалардың барлығына енді еліктемей, Құдайдан қорқып таққан болса, біз тек қана алақан соғамыз оған, қолдаймыз. Алла иманы қуаттығысын емес. Тек қана айтпақ болғаным, осы менің сөзімді дұрыс түсінбей жүргенде бар. Тек қана менікі дұрыс. Өз экстремизм деген не өзі? Тек қана менікі ғана дұрыс. Қалғандарың бәрің дұрыс емес деп есептеу. Ортаға сыйыспау, санаспау, қоғамға сыйып, қоғамға өтімді болмау мәселе осы да. Тек қана бөлініп, бір джунглиге көшіп кеткен сияқты қалғандардың бәрі тозаққа түседі деп есептеу. Міне осы экстремизмнің басы. Осылай есептеп жүрген жастардыға менің кейбір сөздерім ұнамай жатыр. Ұнамаса ұнамасын, бірақ біз қоғамбыз. Біз елміз. Бізде намаз оқуымызға ешкімнің кедергі беріп жатқан жоқ. Ораза ұстауға кедергіміз жоқ. Тіпті жаңа өзіңіз айтқан орамал мен сақалға кемсі жоқ. Енді соны пайдаланып басқаларды төмен түсіруді қоюымыз керек. Шамаң жетсе, өзі діннің негізгі миссиясы не? Мейірімділік, жақсы құлық мінез, жаратқанды танудың ең бірінші жолы, бірінші әліппесі, бірінші қаламы жақсы мінез. Біздің өкінішке орай сіз айтқан бауырларымыздың қарындастарының көпшілігінде осы жетпей жатыр. Тек қана өзі сияқтыларды жақсы көру, өзінен басқаларды бүйтіп төмен қою, қайдан білесіз? Құдайдың алдында оның дәрежесі сізден жоғары шығар. Мүмкін Аллаға жағатын амалы бар шығар. Сондықтан, а мүмкін сіздің күнәңіз Алланың алдында ашылып қалатын шығар. Сондықтан олай есептемейік. Барлығына тура жол берсін. Қоғамға сіңімді болайық, ортаға қабылдаушы болайық. Меніңше жақсы болады сонда. Қазір бәрі журналист, тележүргізуші Жанат Бақытты талқылап жатыр. Оның исламға, Аллаға теріс пікіріне не дейсіз? Ол қарындасымыздың жалпы исламға ешқандай қатысы жоқ. Оның айтқан сөздерінің қатысы жоқ. Енді Оксының жеке басына біздің сөзіміз жоқ. Жақсы белді бір елімізде көзге көрінген қарындасымыз, журналист, сіздің әріптесіңіз, біздің әріптесіміз. Бірақ Оксының мына сенім, наным, ата-бабаларымыз кешегі ұстанған ислам оның ішінде мәшһүр Жүсіп Али Абай хакімді аяққа таптағандай болып, кешегі ер батырларымызды әйелдің реинкарнация арқылы буддизмнің реинкарнациясын алып келіп, ол қазір әйел болып жүр. Деп айтқан сенім догмаларының барлығы енді бір жағы күлкілі, бір жағы көп адамдар оксыны мазақтап, ауа райы құстар ұшып келіп, құстар ұшып кетіп, оксының мына переходной возрастта гормональный сбой болып жатыр деп жатыр енді. Мен айтқан болар едім, оксыға өзінің жолын табуқан дұрыс шығар. Негізі оксыға Алла инсап берсін. Бірақ оксының сөзін тыңдауға болмайды, әсіресе жастар. Мен ол туралы біз пікірін айттық, муфтият ол туралы үкімін айтты. Сондықтан ол кісіге Құдай инсап берсін, қайтсын нарайынан. Оны итеріп тастағаннан, ол кісіні жаман дегеннен біз жақсы болмаймыз. Бізде осында тенденция бар қоғамда, қазақ қоғамда. Біреуді мақтаса, барлығы соның аяғына құлайды. Біреуді жамандаса, яманы қазып,
üstün жауып, экскаватормен тегістеп, потом үстін бетондап, шықпайтын деп үстіне талайық қояды іші. Мен примерно осындай бізде, бұл дұрыс нәрсе емес. Ол кісі қателеспейтін кім бар бұл өмірде? Мүмкін жын болар, мүмкін басқа себеп болар, мүмкін басқа бір өмірлік жағдайы бар шығар, күйзелісі бар шығар. Біз ол кісінің өмірде не болып жатқанын білмейміз. Өмірін. Бұл сап берсін ол кісіге қайтсын. Бірақ оны қолдайтын адамдар көп. Қолдайтын адам болғаннан кейін енді былай ғой. Қазақтың бір жақсы сөзі бар да, ақмаққа айып жоқ, айық ақмақты айдақтағанға не жоқ деген қазақтың бір сөзі бар. Енді айта берсе қолдай береді. Точно такой бізде бір персонаж бар, хан ата деген персонаж бар, который елдің қанарауыз кезінде елдің бәріне өзінің ұрығын ішкізсе жақсы болады деген. Оны әжептәуір белді телевизия каналы шығарды. Сол сияқтылар бізде өте көп, біреу емес, екеу емес. Мүмкін ол кісі өзі көзге көрінген келіншек болғандықтан мынандай алаңға, аренаға шығып кетті. Бірақ негізі ондай адамдар өте көп. Сол үшін мемлекет және біз тиісті кезде, осындай кезде не істеуіміз керек? Мен түсінетінім, дін қызметкерлері бірден біз бұндай нәрсеге түсініктеме беруіміз керек. Жастар және халық, бұқаралық халық дереу осындай шыққанда дін не деп жатыр, имамдар бұл туралы не деп жатыр, соның ақпаратын алу керек. Сенімді көздерден. Біздің сол үшін сенімді көздер имамдар, ғұламалар, мүфтият бұл жағынан алдыңғы қатарда тұру керек. Мемлекет және оның барлық оның құрамдық күштері мен бұл нәрселердің алдын алып тиісті шаралар көруіміз керек. Бізде бір қателігіміз болып болғаннан кейін біз салдармен күресеміз. Уже міне қылмыс болды, немесе осындай болды, енді не істейміз деп. Бұл қателік болады, бұл дұрыс нәрсе емес. Мен кеше Инстаграм парақшасына кірдім. Бақыттың тікелей эфирлері «Все сохранённое», то есть она считает, что она права и что люди наконец-то проснулись. Мен сізге бір қызық айтайын. Бір ауылда кішкене умалишённый ақыл кем адам забрался биік этаждың үйіне шығып алған ғой. Секірем депті. Сонда МЧС келеді, полиция келеді, ешкім ұстай алмайды. Буквально шетін, обрывтың шетінде тұр. Содан имам келеді. Енді сіз психолог имам ретінде бір нәрсе айтыңыз, имам да тыңдамайды. Сонда не істейміз дегенде имам айтты, біздің ауылда осы сияқты бір ненормальный бар ма депті. Аха бар, бәленбайдың баласы, әкеші сонда депті. Сол келіпті, ана жындық айтты, мынаны тоқтата аласың ба? Е депті, спокойно. Қолын бүйтіпті да, е депті, мынау пистолет депті, қолын. Қазір атам түс депті. Сөйтсен ол секіріп қайта түсіп кетті. Ана жындыдан сұрапты, ей сен прокурор тыңдамадың, ананы тыңдамадың, ешкімді тыңдамадың, но почему жындың тыңдадың деген ғой. Сөйтсе, бұл жынды депті, атам десе атады депті. Сол сияқты оның тілінде менше соның түсіндегі де тыңдау керек. Оның артынан кім ілеседі? Өзінің өмірінде қиыншылығы бар, бір керек нәрсені естігісі келген адам ғана ілеседі одан. Ақыл есі дұрыс, тұрағы бар, сіз айтқан апаның, атаның, әженің институтынан шыққан, әке шешенің тәрбиесін көріп шыққан адам, өзіңіз сияқты көз ашық көкірегі ой адам оның артынан ілеспейді, не айтса да. Мейлі 100% айтқаны келсін. Келсін. Бізде сөз бар, жақсы қазақтың сөзі, ақмақтың сандырағы келе береді дейді. Ну айтты келді, не істейміз енді? Ол кісінің дәрежесін, мәртебесін көтермейді. Бізде ғасырдан қалыптасқан жолымыз бар. Ондайлар талай шығады. Тіпті дінде де айтылған, ақыр заман жақындаған кезде бұндайлар елшімін дегендер, пайғамбармын дегендер, мен вестникпін дегендер, Құдайдың атын айтып шыққандар өте көп болады. Үлкен ғұламалар айтады, бір адам дейді, Аллах, Аллах деп жерден көтерілсе дейді аяғы. Если он даже взлетит, дейді, оны шайтан көтеруі мүмкін дейді. Сенбеңдер оған дейді. Бұл бізге ештеңе, біздің уже қалыптасқан жолымыз. Бізге бұндай нәрселер бұрып алып кетпеу керек. Сол үшін жаңа айттым, жастарға біз түсіндіріп беруіміз керек дер кезінде. Ондайлар бұл қарындас емес, бұдан басқа әлі көп шығады. Біздің мемлекетіміздің әлі жолында, бұл тәуелсіздікте әлі көп шығады бұндай нәрселер. Онда получается, в нее вселился шайтан, что ли? Енді мен ол кісіні тікелей көрген жоқпын, айта алмаймын. Бірақ негізі сау адам сөз емес қой. Алла ұйықтап кетті, оны жіберіңдер деген. Былай айтқан сөздерін тыңдасаң, сау адам сөз емес енді. Сондықтан меніңше енді өзіндік докторлар, жүйкенің қарайтын докторлар, рухия оқитын имам молдалар айналысу керек. Бізде ең жаман тағылайтын ғой. Бұндай сәтте бізден қоғам бұны дұшпан көріп, тіпті туған туысқандар бөлініп кетеді да, бұл жақсы нәрсе емес. Осы проблемамен біз біреуді қалдырып қоямыз. Жоқ, біз оны алып шығуымыз керек. Бізде жоқ, мен бұнымен күреспеймін деп, мысалы, еркек болса, әйел. Неге онда сіз өзіңіз кездеспейсіз, сөйлеспейсіз? Мен ол кісіні білмейді екен. Мен ол кісіге менен де үлкен имам. Біздің әріптестеріміз бар, біледі. Ең ұстаздар көп жазған екен ол кісіге. Ол кісі өзі жауап беріпті. Мен ол кісімен кездессем, міндетті түрде сөйлесемін бұл туралы. Уақытым тек қана жетпеді ме, кішкене жастар жағымен айналысқаннан кейін мен сөзім, ісім, өйткені бұндай нәрсе көп шығады дедім ғой. Бұлардың әрқайсымен алыса беретін болсақ, өмір жетпейді бұған.
Сол үшін мен өзімнің басты приоритетім, яғни алға қойған жұмысым жастармен жұмыс. Өңірлерді аралап, республика көлемін оңтүстікті түгел аралап біттім. Аудандарға дейін колледж, университет, соған солармен жұмыс істеп жатқаннан кейін бұл кісіге қолым тимей жатыр. Бірақ десе де жауабын бердім. Өйткені сізге де жазады, маған да әлеуметтік өте көп жазды. Осы кісі туралы көбейіп кетті. Сондықтан жауап беруге мәжбүр болдық. А сіз өзіңіз психологияны оқыдыңыз ба? Я оқыдым. Қай жерде? Ресейде оқыдым. Ресейде. Неше жыл? 4,5 жыл оқыдым. Вау. 4,5 жыл оқыдым. Біздің енді жұмысымызға мен өзім мұны керек болды. Бізде көбінесе нені оқиды бәрі? Экономика оқиды. Экономиканың бізге аса қажеті жоқ. Неге өйткені елмен жұмыс істегеннен психология керек болады. Сондықтан Ресейде оқыдым, Новосибирскінің мемлекеттік университетін бітірдім де, сонымен қоса Мәскеуде қорғап шықтым. Өйткені бұл нәрсе керек болды. Имам ретінде біз анау только бір мінберден тұрып айта беру емес, сол адамның жүрегін түсінгім келді. Өйткені бұған түрткі болған ең бірінші нәрсе маған мынау көзқарасы өзгерген, яғни еркек пен еркек ғашық болған азаматтар келді. Солармен жұмыс істеу барысында мен де психологиямның жетпейтінін түсіндім. Мен діни жақтан ол баланың өзі айтты маған. Мешітке барамын, мешіттегілер харам, капыр, осы сөздер айтады, басқа сөз айтпайды дейді да. Мен сізбен сөйлесуге келдім дегенде, мен де осы база маған керек екенін түсіндім. Өйткені оның деңгейіне түсіп, бізде исламда да бар бұл нәрсе, бұл ілім рух дейді, адам рух ілімі. Соның рух ілімінде бұның жүрегінде не бар, соны түсініп, соған тиісті ем-домын жасауға маған күш жетпеді. Білімім жетпеді. Тәжірибем жетсе де, оның деңгейіне түсе алмадым мен. Өйткені қиын екен де, қарасаңыз біз анау жаңа айттым ғой, мінберде тұрып, только бір жақты айтқаннан кейін мынаған түсу өте қиын болды. Сол менің психологиям маған осыған жәрдем берді, осын жеткізді. Сен төмен түсіп қабылдайтын болдым. Сіз бір сұхбатта айттыңыз ғой, сол жігіттерге көмек бердім, иә. Көмек бердіңіз. Қайтты, қайтты. Қалай қайтты? Мен ол жігіттер қазір дайындалып жүр. Мен кішкене бір ораза кезінде қолым тимеді. Біз оны оразадан кейін шығарамын мен ол жігіттерді, Құда қаласа. Бірақ бізде бұл нәрсе бар. Қайда эфирге шығарасыз? Біз эфирге шығарамыз. Бірақ бетін өзі біз келістік, жауап шығаратын болып тұрмыз. Өйткені бұл екеуде. Екеуде шығам деп отыр. Біреуі қазір намазда бес уақыт. Ол өзінің қателігін түсініп, біреуінің проблемасы отбасынан екен. Біреуінің проблемасы жоқ, бұл жерде жын ешқандай жоқ. Ана молда барсам жын деп айтты, маған жын деп айтты деп еще оқыған, оны ұрып ұрып қамшымен. Айтады, мен адекватный адаммын дейді, мені дейді қамшымен ұрып жатыр дейді. Бетім дейді, мен ұрма деп дедім дейді. Сөйтсем оны бала... Европада оны түсінбейді. Иә, сондықтан бізде соның семьясында проблема болған. Қандай проблема сонда? Әкесі анасын сабаған көзінің алдында. И постоянно болған, және бұлар өзара жыныстық қатынасын бала көзімен көрген. Сол үшін ғой бекерден бекер айтпаймыз біз, бұл бөлек нәрсе болу керек. Тіпті олардың ортасында мәселе бүлде бөлек болу керек. Белгілі бір құрметін көрсету керек. Бірақ одан төмен түсіп, бізде кейбір ата әкелер ауыздары ұятсыз болып бара жатыр. Біздің өкінішке орай теледидарға да бұндай нәрсе кіріп жатыр. Неге сондай? Арсыздық барлық жерде болады. Арсыздық барлық жерде болады. Өзі қарасаңыз біреу сөз сөйлесе, сөзінің аяқ жағында сол ұятсыздықты меңдеп тұратын болды. И это қолданады, байқайсыз ба? Қуанады, елдің алда қолпаштайды. Осындай халге келе жатырмыз. Сондықтан бұл жақсы нәрсе емес. Біздің өзіміздің тағы айтамын рухани құндылығымыз бар. Бізді осы кезге дейін адастырмай алып келді. Біз соған келуіміз керек. Ол ең бірінші басында дін тұр, діннің аясында біздің салт-дәстүріміз тұр. Соған келсек, біз бұл нәрсенің бәрі орнар еді. Біз онымен күресе білмеуіміз керек. Бұндайлар өте көп екен сөйтсем. Жаңа балалардың өзі маған айтып берді, бұлар өте көп. Енді біз оның әрқайсысын қуып жүріп сөйлесек, оған адамның өмірі де ресурсы да жетпейді. Біз жақсылықты насихаттай берейік. Көбісі ойлайды, ол проблема, шайтан, джин, да? Оны оқып, ну, в общем, как-то вылечить можно. Ал кейбір жігіттер олар олай просто ойламайды. Жоқ, көп нәрсе ойлайды. Мысалы, алкоголик, пьяница, ол айтады ғой, мен мойын выбор дейді. Біз оны қалдырмаймыз ғой. Егер біз олай есептейтін болсақ, десе, выбор человека десек, адамның өзінің таңдауы десек, кішкентай бала әбетте чипсы жейді, кешке кереешкі жейді, ертең ертең кола ішеді. Но біз оны заставлять етіп, зорлап тамақ береміз ғой, өліп қаласың сен деп. Баламызды еркіне жібермейміз ғой. Еркелету дұрыс дейді, бірақ еркіне жіберме дейді. Енді мемлекет те қазір еркіне бәрін жібере берсе мемлекет бола ма? Сол сияқты әр адамның менің өзім таңдауым сол десе, біздің ертең түбіміз не болады? Мен түсінемін, оны төмен түсіруге болмайды. Аяққа таптауға болмайды, арын таптап оны ұруға болмайды. Ол да біздің азамат. Бір онымен бірақ күресуіміз керек. Мысалы, мемлекетімізде центр адаптация ашылды. Бомждарды бері қайтартатын. Сол сияқты вытрезвительдер, жаңағы емдейтін нарко психодиспансер, бұның бәрі не үшін ашылды? Егер ол выбор ғой өзінің.
Секретінде секіріп өле берсін де. Талдың басына шыққан талдың басына шықсын. Біз ол мемлекетіміз хаос болмайды ма? Сондықтан біз олармен күресуіміз керек. Күресу деген сөз олармен емес. Күресу или емдеу? Емдеу ғой, сол ғой енді. Сондайлардың болдырмауының жолын іздеуіміз керек. Жас жақсы сөз бар ғой қазақта. Баланы жасынан дейді, әйелді басынан дейді. Біз уже бар шыққан продуктны көріп отырмыз. Сол оның салдары неден болды соны жанұяда соны жібермей отыр. Бәрі отбасынан. Әлбетте. Әлбетте. Зорлық зомбылықты көрген бала. Әлбетте. Бізде осы зорлық зомбылық бұл өте бар. Бұны көп. Біз бұны жасырып келдік. Жоқ, бізде жоқ, бізде бәрінде жоқ, бар нәрсе. Бар. Ауруды жасырдық біз. Сөйтіп едік, бізден өлім әшкере қылды. Өлім ашып берді бәрі. Сондықтан бар нәрсе бар деу керек. Біз оны емдеуіміз керек. Біздің жаңа айтқан дініміз, руханиятымыз бұл нәрсенің бірінші емі. Өзі қазақ дұрыс айтқан ғой. Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Біз даже сөз біткен кезде не айтамыз? Сені Құдайға тапсырдым дейміз. Қош, боқстап ой дейміз. Неге? Өйткені біздің инстанциямыз сол екенін түсіндіреміз да. Сол үшін біз Құдайдың астындамыз бәріміз. Ал енді Құдайдың астында деген сөз, ол Құдай аспанда тұр деген сөз емес. Бұл жерде астындамыз деген сөз Құдайға табыстап, Құдайдың жолын көрсетіп үйретуіміз керек. Сонда жақсы болады. Құдайдан қорықпаған адамдан қорқу керек, де? Әлбетте. Әр дінде шектеулер бар. Орысша айтқанда аскеза. Мен өзім 3 жыл аскеза ұстап жүрмін, арақ ішпеймін. Бұл шектеулер вообще не береді? Сізге не берді? Маған көп нәрсе берді. Ресурс берді, интуиция, көп нәрсе берді. Жаңаландыңыз. Трансформация болды. Әлбетте. Кезінде бір мұсылман мен мұсылман емес адам сөзге келген ғой. И сол кезде ана мұсылман емес адам айтыпты да, вдруг Құдай болмай қалса. Сен Құдай бар дейсің, Құдай болмай қалса, қанша уақытың кетті, қанша нәрсе бәріне қалдың ғой деген ғой, ішпедің, жүрмедің деген. Сондықтан ғой ана мұсылман, мен не жоғалттым деген. Ештеңе жоғалтқан жоқпын. Семьям таза, балам таза, адал жейм, намазымды оқимын, зияным жоқ ешкімге. Ал енді Құдай бар болып қалса, сен не боласың деген ғой. Ал бар болып қалса деген. Сол сияқты біз тыйымдардан біз жаман болмаймыз. Мысалы жаңағы ұрлық істеме, біреуге қиянат қарама. Өзі мұсылманның ең патолог жоғары мұсылман кім деп сұралған ғой. Сол кезде тіліменен, қолыменен біреуге жамандық жасамаған. Түпкі осы емес пе? Біздің ата бабамызда маңсал, сол біз үкінің найзаның басында үкі таққан елміз, тыныш жатқан елміз деп келдік. Біз ешкімге соқтықпаған елміз, өзімізбен өзіміз. Діннің бірінші бұйрығы сол. Біреуге зияндық қылма. Пайда келтір. Бұл біз осыған келген елміз. Енді осы жолда тыйымдар болады. Біреудің ақысына кірме, біреуді жылатпа, ренжітпе, жұбайыңды тең көр, балаларыңды дұрыс тәрбиеле. Бұлар бізге жамандық алып келді ме не? Осы жердің бәрі Алланың қалауымен, осы біздің әділеттігімізбен, адалдығымызбен келді. Белгілі бір қағида болды, белгілі бір кітап болды, белгілі бір ғалым ұстаз болды, белгілі бір пайғамбар болды. Соны ұстағаннан ешкім жаман болған жоқ. Сондықтан біз сол жол бізді әлде болса да тәрбиелейді. Бақыт қалып келетін жол осы. Мен өзім биыл 3-ші рет оразаны ұстап жүрмін. Менің түсінгенім 11 ай біз әр түрлі тағам, әр түрлі кофе, капучино, макиято бәрін ішеміз, бірақ бір ай бойында бәрінен бас тартасың, иә? Ол как раз шектеу. Менің ойымша ол сені сабырға әкеледі, иә? Ап солай. Сабырға и вот такое обновление, да? Өте дұрыс. Что дает вообще ораза? Изречение пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, бізге жақсы жауап береді. Ләйсе сияму минәл әкли ва шүрб. Ораза ол тек қана жеуден, ішуден, әйелге жақындаудан тыйылу емес дейді. Артық сөздерден, артық істерден, күнә сөздерден, барлық жаманшылықтан тыйылу. Ораза, ораза да басталмайды. Негізі рухани ораза, ораза біткеннен кейін басталады. После оразы басталады. Вот бір ай не істедіңіз, энергия, сіз жинаған энергия сізге 11 айға жету керек. А бізде наоборот. Ораза келгенде бәрі аппақ ассалам алейкум, мештен шықпай там, орамал тағуға, бәрі идеальный. Оразадан кейін қайтан сол ваня, сол ваня, сол кете береді. Әй, бұлай болмайды ғой. Оразадан кейін ораза бұл теория. Бұл теория. Бұның практикасы бар, тәжірибесі. Ол 11 ай. Міне осы ораза. Сол кезде уах уах оразада қандай жақсы болған екен. Бір жаманды тастап та, бір жақсылықты алыпты. Бір кісі маған хабарласады, сіз біздің бастығымызды таниды екенсіз дейді. Танимын, не болды? Ораза ұстады ол кісі дейді. Иә десем,
Сол өз айтты дейді, осы нұрекең айтып, ораза ұстадым деп айтты. Қандай жақсы болды дейді. Не десем, боқтамайтын болды дейді. Біз сол ауызға ие болудың өзі ораза. Ораза ұстай беріп, боқтай берсе, жаман сөз айта берсе. Ең соңында, қортында не болады десе, бұл адамдығы таза, голодовка болады, не сауабы жоқ, не еш нәрсесі жоқ. Сол үшін біз тек қана тартылу, мысал қараңыз, кісілердің бәрін қуып жіберіп, есіктің бәрін терезенін жауып, алдыңызға су қойып, тамақ қойып, сіз айтқан макиятаны шемайсыз. Шебермейсіз бе? Жоқ. Кім үшін? Алла үшін. Құдай көріп тұр. Бағана сөз, Құдайдан қорықпағаннан қорық. Мысал, ешкім көріп тұрған жоқ. Үйде жалғыз өзіңіз. Ну, никого нету деп, іше саласыз ба? Ішпейсіз бәрібір. Точный уақытын күтесіз. Кім үшін сол? Сонда Алла айтады екен, міне менің құлым. Мен үшін, біреудің үшін емес, мен үшін жасады дейді да. Сондықтан Фатиха сүресіндегі «Иякә нағбуду уә иякә нәстәғин» Алла саған құлшылық қылам. И сенен ғана жәрдем тілеймін. Біздің сеніміз осы. Сондықтан осында қалуымыз керек. Ал бірінші рет ораза ұстаған адамдарға, кім мысалы сағат санайды, қанша күн қалды, соларға не дейсіз? Өте жақсы. Қандай кеңес бересіз? Даже сол сауап білесіз бе? Мен сондай кісілерге үмітін жалғағым келіп тұр. Адам бүйтіп алдына тамақтарды қойып, так, 3 минут қалды, 2 минут қалды, 1 минут қалды, 20 секунд қалды дегенде Алланың өзі риза болады екен. Бүкіл періштелерге айтады екен. Мен тура сондаймын ғой. Иә, қараңдар дейді екен. Ол сізді айтады. Қараңдар дейді. Ради меня. Мен үшін құлым осылай жасап жатыр дейді. Сол үшін хадис құдысы айтқан фа иннаху ли ораза менікі дейді Алла. Сауабын мен беремін дейді. Құдай үшін бұл. Адам үшін емес, елге жағу үшін емес. Даже мақтанушылық рия дейді арабша хвастовство. Барлық жерде болады. Намазға барсаңыз, орамал тақсаңыз, бәрібір көреді. Садақа берсеңіз көреді. Бәр оразаны ешкім көрмейді. Міне сіз қазір айттыңыз оразам деп. Айтпағанда біз білмейміз, лампочка жоқ, датчик жоқ ораза екен. Сіз пока өз мен оразамын, мен оразамын, мен тамаққа шақырса, ауызға шара шақырса демесеңіз, ешкім білмейді сізді. Бұдан шықты, сауабы ең үлкен құлшылық бұл ораза. Оразаңыз қабыл болсын. Рахмет. Биыл ораза ұстаған адамдардың саны азайып кетті деп жатыр. Сіз қалай ойлайсыз? Жоқ. Қалай муфтият санайды? Жоқ, жоқ. Оны санын ешкім көрмейді, бірақ мен байқағаным ұстаған адам көп. Өте көп. Жылдан жылға, да? Жылдан жылға көбейіп жатыр. Өйткені қарасаңыз, мен өзім жастармен жүргеннен кейін, маған жастардың қойған сұрақтарынан қарағанда өте көп ұстаған адам көп. Сұрақтар өте көп. Қарасаңыз, мынау бір сілекей туралы, слюна туралы көп сұрақ болатын. Қазір жоқ, бәрі біледі. Міне биыл қайта бастады. Значит, жаңадан ұстаған адам көп. Жаңа сұрақтар, значит, жаңа әлбетте, ораза ұстайтын адамдар. Мысалы, бәрі біледі, что өзінің сілекейі оразаны бұзбайды. Но уже қойылса биыл, еще бір рет емес, өте қойып қойылғаны, демек поток бар деген сөз. Ар жақтан адам келіп жатыр деген сөз. Біздің өзі... Ол поток сонда олар кім? Жастар? Жастар. Жастар, өсіп келе жатқан жастар. Өйткені мен өзім, ну, уже в таком достаточно зрелом возрасте ұстадым. Иә, енді әркімге Алла өзі нәсіп еткен оқына ұстайды ғой. Жастардың қазір қолдарында телефон. Мен өзім мысалы машинада өтіп бара жатсам, таксимен, о, TikTok имам дейді, бәрі таниды, жастар таниды. Жастар таниды, сондықтан солардың бәрі... Жоқ, айтады, имам на хайпе. Да, что-то, на рахате. На рахате. Сондықтан сол жастардың келуі өте көп. Мен даже кейбіреулерін айтам, ұстай алмай аурусаңыз, ауразаны ашып тұрыңыз деймін, өйткені аурады. Біздің жастардың денсаулығы көпшілік жағдайда сын көтермейді. Сондықтан жанды қинамау керек. Адам денсаулығы жақсы болса, бұл сондай құлшылық. Бірақ көп ата-ана қорқады. Жастар сондай, ну, это же такой период, да, опасный. Радикальный исламға кетіп қалмау үшін. Иә, сол үшін мешітке апару керек. Баламен сұхбаттастыру керек. Біздікілер әкеше өзі сұхбаттаспайды біріншіден, бірінші қателік. Екінші сұхбаттасайын десе, өзі білмейді діннен. Оған не айтады? Содан кейін ең болмаса, бұл екеуі жоқ болса, үйдің қасына мешіт бар ғой. Сол имамға барып, баласыңызға бір уақыт бөліп, имеке, молдеке, там, мына баламен сөйлесіңізші деп, белгілі бір дәріс беріп, сұрақ сұрап, жауап алып, сөйтсе ар жағы көрінеді баланың қызығушылығы. Сондықтан солай көңіл бұру керек. Біз солай бұрмағаннан кейін ғаламтор тола теріс ағымды уағыздар. Соны балаңыз естіп жатыр ма? Мен жиі айтам, балаңыз қандай контент көріп жатыр, тексеріңіздер деп. Біздің әкешелер, еркектер әйелін тексереді, әйел күйеуін тексереді. Это мечта.
Телефон тексеріп шығу, кімнен сообщение келіп атыр, кімге жазып атыр, это арман. Сол үшін Пентагонның коды қойып қойған, Пентагонның коды. Біз наоборот, әйелдікін емес, балаңдікін тексер, қызыңдікін. Бірақ қолынан алып, поискті кіріп, қандай нәрсені көріп атыр, қай контентті көріп атыр, кімге не жазып атыр. Біз мына педофилдер неден шығып атыр? Атана қарамағаннан шығып атыр. Интернетте ролик жүр, өзіңіз де көрген боларсыз. Мамасы телефоны былай қарап жатыр. Қарап отыр автобуста, көлікте. Қызы кішкентай 6-7 жасар қыз былай қарап отыр. Қыздың көрген ұятсыз видео көріп отыр. Артындағы адам телефон шығарып түсіріп алған. Аңдайтын адамды аңдамай жатырмыз. Міне біздің болашағымыз. Ол қисық күйеуді түзете алмайсың сен. Қисық әйелді оны түзете, Құдай оны өзіне ақыл берсін. Болды. Сіз айтқанша зрелый возрастта деген ол өзіне ақыл берсін Құдай. Оны қатар өте қиын. Біз мына келешекпен жұмыс істеуіміз керек. Болашақ бізге керек. Қисық күйеумен не істеу керек сонда? Қисық күйеуге ме? Қисық күйеуге ең бірінші қисық әйел түзелу керек. Өзінен бастау керек. Біз ана әйелдердің де қателігі сол, еркектердің де қателігі сол. Біткен кезде айтуына жүретін еркекті көргісі келеді бәрі. Біткен кезде әйел де слушай, повинуйся деп тұру керек та. Ондай болмайды ғой. Бұл өмір дейді ол. Ондайға келу үшін ана қазақ жақсы айттым, бағана сөз айттым, келінді әйелді басынан дейді. Үйге кірген кезден, бізде басынан үйге кіргізгенше гүл береді, джентльмен есік ашады, ресторан, макияты, гүл, оны ойлайды, бағы сказка. Лимузин. Сказкаға кірдім дейді. Содан кейін ертеңінде келін болып түседі, қараса, ей, қатын деген сөзден басталады. Сол кезде қайда келдім, қайда кеттім, өмір басқаша. Сонда не істеу керек? Сол үшін адам өзінің деңгейі болу керек деп есептеймін. Өзінің сөзін алданбау керек. Жаңа өмірдің бәрі мынандай әдемі портрет бола бермейді. Өмірдің ашысы болады, суығы болады. Содан кейін біздің мына құлақты кішкене қағып жүру керек, лапшалар діле бермей. Жаңағы мынандай бигбондар діле бермей қарап, қазір телефон бар, ағайын бар, сұрау керек, жаманшылығын айту керек и кеңесу керек. Жаңағы мысалы біздің көп жастардың қазір біреуге қарап, мынандай социальный өзінің бір шетелден келген бізге мынандай дистанциясы бар. Пространствосы ешкім кірмеу керек деген. Бұл пространствоны бірінші түсіндіріп беру керек. Егер сол пространствоға біз баланы бір кіргізсек, ертең ол ата-анасын кіргізбейді, ата-ана да белгілі шектеуде қалады, содан кейін күйеуді кіргізбейді, күйеу кірген майын әйел кіре алмайды, содан кейін бір-біріне жат адам болып кетеміз біз. Бұл сол біз қазір соған келе жатырмыз, егер біз бетімізді бұрмасақ. Сондықтан жастар, мені мое право деген, мен осы жақында бір бала айтады, төртінші кластың баласың ба, у меня свое право дейді. Жаным, сенде әлі миы жоқ, қайдағы право? Сен праваға әлі жету керексің. Біз сені ешкім ұрмаса, қорламаса, саған бақытты өмір сол. Сенің праваң сол, жаным. Сен оқы, сенің праваң сол. Оқу керек. Әлбетте. Әлбетте оқу керек. Менің ойымша, критическое мышление деген бізде оқу керек. Бізде қазір мына қысқа видеолардың бәрін көріп, мен мына жаңағы TikTok-тың аналитикасын қараймын да. Басында қарағанда 1 минутқа еді 2 жыл бұрын. Қазір 15 секундқа түсті, сенесіз бе? 15 секундтың ішінде сіз мысылды жеткізсеңіз, ойды сізді тыңдайды. 15 секундтан ары қарай ойды жеткізбесеңіз, сізді ешкім тыңдамайды. Сол 15 секундтың ішінде кіргізіп үлгерім керек мен. Содан бізде ана сұрақ қояды. Сұрақ қойғаннан кейін мен бірінші болады, болмайды деп алып барып түсіндіремін. А бізде наоборот көп адамдар. Бірінші түсіндіреді, потом итог қорытындысын соңында айтады. Ешкімнің нерві шыдамайды аяғын күтуге. Сол үшін болады, болмайды, нақты айту керек. Нерві шыдамайды бір минутты көруге. Шыдамайды. Нұрлан имам, мешіт салғанша мектеп сал деген пікірге қалай қарайсыз? Мешіттің өзінің орны бар, мектептің өзінің орны бар. Менің түсінігімде 3М қасиетті. Мектеп, мешіт, медресе. Бұл үшеуі де халықты тәрбиелейтін үлкен орда. Бірақ қазіргі уақытта бізде мешіт көп, а мектеп жетпей жатыр. Енді мемлекет бар ғой сол үшін. Мемлекеттің жұмысы ғой ол. Бізде 2-3 ауысымды мектептер бар, ескіріп құлазып тұрған мектептер бар. Мектеп болу керек, сөзсіз. Баланы мектепке тәрбиелеуіміз керек. Бірақ мешіттің де өзінің рухани орны бар. Мектеп жаназа шығармайды. Мектеп Құран оқымайды. Мектеп ол баланың ғылым білім жолында аяғын буынын бекітеді. Бірақ біз тек қана ғылым білімді қуа берсе бала, мейлі ол әлемді бағындырған баладан болсын. Мысалы мен көп ата-аналар бар, шетелде оқытқан ата-аналар маған жиі қайырлатын болды қазір. Көздерінде жас. Балам үйленем деп отыр, өзіміздің тілімізге, рухымызға сай қазақ қызын алмаймын деді. Уже бір адамы бар деді. Бұл бір проблема ма? Ертең мен құдам жоқ деген сөз. Содан кейін айтады, мен баламен мына мемлекетте тұрмаймын деп отыр дейді. Маған бұл мемлекеттің керегі жоқ.
Bunun kelecegi yok. Men batısta bolam. И біздің бақуатты адамдардың бәрі балаларын шетелге шығарып отыр. Бұл шындық. Бұл бар тенденция. Енді солар олар келе ме, келмей ме сұрақ. Ертең біздің тұқымымыз не болады? Мейлі ол кісі қазақ, оның баласы да қазақ, бірақ немересі ары қарай қазақшылыққа жүре жойылады. Сондықтан мен есептеймін, мына мемлекеттің әйел кімнің қолында болады? Коррупционердің қолында бола ма? Тек қана өзім өлмейін, мен жоқ олай болмау керек. Ғалымдардың, білімдердің ең бірінші Құдайдан қорққан қазақтардың қолында болу керек деп есептеймін. Сол үшін біз баланы оқытуымыз керек. Мейлі қызды да оқытуымыз керек. Бірақ оның жүрегінде Құдайдан қорқу және ең бірінші патриоттық сезім болу керек. Осы жер менікі деген түсінік болу керек. Мен осы елде қалам. Ол патриоттық сезімді қайда оқу керек? Ол оқылмайды, ол салынады. Мешітте, әлде мектепте ме? Барлық жерде болады. Ол отбасында. Қалай мысалы? Бірінші мен түсінігімде ең бірінші домбырадан бастайтын едім. Бала домбырамен өзінің ұлтты Абайды, Шәкәрімді, Мәшһүр Жүсіпті, Науан Хазіретті, біздің ғұламаларды, Әл-Фарабиді, Махмуд Қашқариді осыларды оқып, түсініп, қандай ғалымдар болған. Біз кімнің, бізде қазір мынандай тенденция бар, көкірек тұра береді. Мен қазақпын, мен қазақ. Бұл просто воздух. Мен қазақпын деген бір патриотпен сөйлестім. Абай атамызды оқып бердіңіз десем, жоқ дейді. Домбыра тарта аласың ба десем, жоқ дейді. Ой, сен қашан воздух екен ғой. Сен ең болмаса мына оюдың не екенін айтып бере аласың ба? Оны тем более білмейсің. Мынаның аты не? Мына киіз дейді көп адам. Мына киіз емес. Соны білмесең, сен қандай қазақпыз біз? Ертең балаларымызға не қалдырамыз? Қазір байқайсыз ба? Көп жастар орысша сөйлейтін болдық. Бопты сөйлесін, мен қарсы емеспін. Орыс тілді бар нәрсе ғой. Ол біз сол мемлекетке қалай қалды, тәуелді болмасақ та біздің көршіміз. Бірақ біздің балаларымыздың рухы қазақ болу керек. Жаны, тәні қазақ болу керек. Оны үшін мектеп жұмыс істеу керек. Ол үшін ата-ана жұмыс істеу керек. Біз ата-ана өзінің тәрбиесін білесің бе кімге беріп қойды? Школға беріп қойды. Школдағы ол мұғалім, ол өзінің баласы бар, өзінің отбасы бар, ол тиісті 45 минуттық сабағын береді, болды. Бізді бұрынғы кезде совет үкіметі болса да, совет үкіметінің кезінде оқыдық қой, бірақ бізді қазақшылыққа бәрібір үйретті. Бейімбет Малинді оқыдық, Сұлтан Махмұт Торайғыровты оқыдық. Оның таза рухани жағын жақсы түсіне білдік. Өйткені біз кешегі аталардың көзін көрдік. Бүгінгі біздің аталарымыздың көпшілігі өзі совет үкіметінен қалған бір қалдық деп айта аламын. Тәрбие көрмесе, өзі сол кісілерден қалғанын балаларына жеткізе алмаса, мен жағамды ұстадым, бір үлкен кісіні ақсақалды көрдім, қасымда отыр табақтасып болып. Ата, аумин деп бата беріңіз деп едім, қолын жайды да, бәріміз аумин болайық деді. Елдің бәрі күлді. Мен ойладым, бұл кісі қалжыңдап отыратынды, қалжыңдайтын адам емес. Значит, бұлдың деңгейі сол. Міне біздің көрген ақсақалдар. Немесе пятница, суббота, воскресенье банядан шықпайтын шалдар бар. Бұл не тәрбие береді? Сондықтан біздің өзіміздің руханиятымыз бар екенін ұмытпау керек. Біздің мына қазір ел ағасы болып келе жатқан жастар шығып жатыр да, мына уже 40-тың үстіне, 40-қасына шыққан азаматтар, солар ақыл тоқтату керек. Артына қарау керек. 30 жасында орда бұзып, 40 жасына қамал алады деген сөз бар. 40-қа келген жігіт қазақ айтады. Болар бала 15-інде бас болады. Болмас адам 45-інде жас болады дейді. 45-те уже ол аға болды, елдің ағасы болды. Бүйтіп артқа қарау керек. Жастар артына ілесін. Мен бала кезімде есімде бар, біреу 40-тамын десе, шал болып көрінетін бізге. Қазір сізбен біз 40. Енді мен 40-тамын. Вот, 40-тамын елдің сезбейтін болдық қазір. Бала сияқты жүрміз өзіміз. А біздің балалар жоққа бізге қарап отыр ғой. Сондықтан бір өзіндік бір шеңбері, шекарасы болу керек. Жауапкершілік, да? Иә, болу керек деп есептеймін. Нұрлан имам, қалай ойлайсыз, біздің еліміз исламдық мемлекетке айналуы мүмкін бе? Біздің еліміз мұсылман мемлекет. Осы бағытты ұстанып, зайырлылықпен біз өмір сүруіміз керек деп есептеймін. Мұсылман мемлекет? Оны же светское государство. Светское, қазақтар мұсылман ғой. Yeah. Енді бір мұсылмандық деген сөзде бізде қалдыққа заңда да тұр ғой. Государство признает исторический роль ханафитская мұсылма, то есть ислам мұсылманства. Традиционный ислам. Сондықтан бізде бар нәрсе бұл. Бірақ исламдық деген мемлекет қазір дүние жүзінде жоқтың қасы жоқ деп айта аламыз. Барлығы белгілі бір мөлшерде шариғат үкімін ұстанамыз деп айтады. Тот же Саудовская Аравияда демократияға оларда бет бұрып жатыр. Саудияның өзінде. Өйткені оларда білесіз, белгілі жағажайлары бар, қазір оларда белгілі бір неден кетіп жатыр. Сондықтан біздің Қазақстан бұл зайырлы мемлекет.
Zayırlık degen ne? Zayırlık degen memleketin adami ortasında karım katnastarı bul zan men reddeledi. Şariğattın normalları men emes. Sonduktan şariğattın normalarına memleketimiz zağı men esepteyim, karsı emes de esepteyim. Sonduktan osı zayırlığımız ben kalıımız kerek. Bul dürüst bol. Sonda biz bura jıkpaymız. Mına jaqa ötpeymiz, mına jaqa ötpeymiz. Keşege Awganistan'a ötpeytinimiz anık. Bırak biz elimiz Müslüman, biz Müslümandığı İslam dinini ustanamız. Sonduktan osı. Siz Zamzam Meşidinin Almatı'dağı bas imamısız. Вообще бизде имамдарды кто назначает? Муфтият? Муфтият бас муфтият дегенде. Қалай сайлау тема? Жоқ, бізде облыстың өкіл имамы ұсынады, представление береді. Бас муфти және комиссия қарап көреді, білімін тексереді, содан кейін қызметке қояды. Бізде Қазақстанда қанша имам бар сонда? Бізде бас имам. Бас имам санды емес қарама точно біледі, нақты бұрынғы кезде сол мешіттерге сай 2,5 мыңға баратын. Бізде сонда Қазақстанда 2,5 мың. 2800-2700 көлемінде мешіттер бар. И еще салынып жатыр, иә, қазір. Қазір ондай көп емес, мына экономикалық жағдайларға байланысты салынып жатқан мешіттер аз. Бас имам болу үшін қандай білім керек, мысалы? Діни білім керек, діни білім керек, орта діни. Отандық білім. Әлбетте, отандық білім керек. Біздің Қазақстан мына біз біраз жылда бұрын өзіміздің елде оқысын деген заң қабылданғанбыз. Сондықтан елімізде оқу керек. Бізде елімізде оқиым деген азаматқа барлық жағдайлар бар. Барлық деңгейде кітаптар, ғылымдар, ғалымдар бәрі жеткілікті. Сондықтан елде оқу керек. Елде оқып біткеннен кейін шетелге барып, Түркия бар, басқа мемлекеттерге барып оқып жатқан азаматтар бар. Әлі оқып жатқандар, балалар да бар. Олар келіп елге қызмет етеді. Бірақ бір мәселесі бар. Шетелге барып оқитын адам бірінші осы жерде әбден оқып, қазақтықты түсініп, біздің өзіміздің менталитетін бойына сіңіріп барса, онда ол жақсы болады. Сонда ол қанша дегенмен өзіндік жолды қалыптастырып келеді. Яғни бұрындан келе жатқан атамыз жолынан ұзақтамайды десем дұрыс болады. А у нас сейчас как происходит? Так же, да? Ал сіз білімді Қазақстанда алдыңыз, иә? Шетелде оқыдым, Қазақстанда. А шетелде қайда? Кувейтте білім жоғарылату академиясында оқыдым, және Ресейде, Қазанда. Ал бізде бас муфти қалай болады? Біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының құрылтайы болады. Құрылтай шақырады әрбір 5 жылда. Оған кандидат имамдар барады, және облыстың өкілдері, және ғұламалар кеңесі дауыс береді. Дауыс берген кезде сайлану системасымен өтеді. Тура вот өткен сайлау сияқты, иә? Сіз сондай сайлауға барасыз ба? Мен осы мемлекеттің азаматы. Өйткені сізде электорат енді дайын. Анау тиктокта, инстаграмда. Енді мен сайлауды қолдаймын. Еліміздегі болып жатқан мен де бір азаматымын. Қандай қай жақтағы сайлау болса да сайлау болу керек. Сайлауға қатысуға да мен үндедім. Енді біздің дауысымыз ұрланды дегендер бар, басқа нәрсе бар. Енді ол өмір болғаннан кейін болады деп есептеймін, бірақ болмау керек негізі. Адал өту керек, бәрі прозрачный болу керек бізде. Бірақ қалай болғанда да біз былай деп айтайыншы, біз қалыптасып келе жатқан мемлекетпіз. Батыстағылар сияқты 300 жылдық тарихы жоқ не емес, біз қалыптасқан мемлекет ретінде қалыптаспағанбыз. Міне 30 жыл болды. Оның өзі қандай коррупциядан шыққанымыз өзіміз белгілі. Қандай жүйеден шыққанымыз. Сондықтан енді осы жүйе түзетілу керек деп есептеймін. Оған қазір жастар өсіп келіп жатыр. Мен сенем, мына біздегі коррупция бар нәрсе, біздегі жаңағы ауыз бастырық бір нәрсенің бәрі қалады деп есептеймін. Біз жаңағы жастарымыз осын түзетеді. 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан деген қазақ жақсы сөз бар. Түзелет берсе. Нұрлан имам, сізге сұхбат үшін үлкен рахмет. Ал көрермендерге бір кеңес или наверное, даже просьба, да, дәстүрлі исламды ұстану керек. И Құранды бір рет өзіңіз оқысаңыз, сонда ешқандай сұрақ болмайды деп ойлаймын, иә? Сізге үлкен рахмет. Рахмет сізге. Еліміз аман болсын, жасап жатқан еңбектеріңіз жансын, бала-шағаларыңыздың қызығын көріңіздер. Біздің жолымыз, өзіңіз айтқандай, ата-бабамыздың көрсеткен ислам жолы, дәстүрлі ислам жолы, ата-бабамыз осы мұсылманды ұстанған, біз де ұлы қазынамыз осы екенін түсініп, осы жолдан таймауымызды Алла баршамызға нәсіп етсін. Рахмет.